Бисмиллахиррахманиррахим. Аға, енді мен сізге жақсылықты да жамандықты да жеткізушімін. Жақсылық болғанда енді сізді түсінетін адамдардың рахметін жеткізушімін. Бірақ деген кейбіреулер түсінбейтіндер де бар, сол сөздерді жеткізушімін. Кеше түнде бір жас бала түннің бір уағында звондап ашуланып әңгіме айтты да, соны сізге жеткізейін деп отырмын. Білейді, ол неге Мұхаммед деп айтқанда алейкум ассалам демейді дейді. Және де неге Абай атамыз айтып кетті ғой дейді, өліктен сұрама, Құдайдан сұра деп айтып кетті дейді, неге ол айтады дейді. Сонда енді бұл жерде бірінші қазіргі осы жағдаймен әдепті шариғатты меңгере бастаған кезде ол енді 15 жылдың ар жағында кетіп қалды ғой, 20 жылға қарай. Сол кезде мен де әдепті айтып жүрдім да, бірақ мен жүрегім соны қабылдамайтын да. Сосын бұл қалай болды? Айтқаннан кейін арабша толық айтулы керек қой деп, біз өйткен біздің үніміз келмейді де қана. Әлек салам, салақ салам деп кете береміз да. Сөйте-сөйте барып сосын бір кейіннен маған арабыңнан сұрауға болады, 170 сұрақ деген кезде. Сонан мен сұрадым мынау, осы Аллах деген сөз неге оның үндікті қандай оның аудармасы болады, осыны алейкум ассалам радиаллаху анху деп сөйлейді, осыны қандай несін, солардың бәріне маған айналып келгенде тыйым салды. Яғни қазақша таза ана үнді бұзбай сөйле деген келді. Сонан кейін мен бұның бәрін доғардым. Енді арабтан келген сөз дұрыс қой, енді дұрыс қой. Егер де сол сөзді айтқаннан сен Мұхаммед пайғамбарға жалғанып сен жәннаттық болып кетесің дейді ғой енді. Иә, сонан бір беделің апарады. Біз қандай сөзді айтайық, қандай амал жасайық, оның бәрі айналып келгенде сол Құдайдан жауап болу керек та. Енді осында мен бірде бір оны айтпаған екенмін, айтпаған екен өзімнен. Айтпаймын да, айтқан да жоқым, Аллах деп те сөйлеген жоқым. Сөйтіп отырып сол айтпай жүрген кезде мен Мұхаммед пайғамбарменен төрт рет кездестім. Сонда бұл не? Сонда бұл айтпағанның сыйы ма сонда, әлде қарашы енді. Қарашы енді рухыңыз кездесті ғой. Иә, жоқ, жан кездеседі. Жан кездесті. Мына рух дегеннің өзі не? Рухта жан болу керек. Мен жаңа айтып кеттік қой, мына рух деген Иса пайғамбар, Мұхаммед пайғамбар жанды бекітті. Енді мұнан былай бұдан кейін ислам келгеннен кейін рух та жан да бәрі бір болу керек. Міне, бір Алла дегеннің сөзі бәрі бір болу керек. Рух, жан, кісілік, бәрі нәрсе, адамның құндылықтың бәрі бір болу керек та. Сондықтан бір деген соның ішінде рух та тұр, жан да тұр, не тұр, бар айтқанда сен адамның өзі, ол енді кейінгі философияда алып келген, ол сенің денің өрсің, ненің қан, сенің бүкіл қуатың, бір қуат. Сендер соны Құранда айтқанда, сендер жер мен көктің арасынан өтіңдер, өте алмайсыңдар, бірақ қуатпен өтесіңдер. Яғни біздің бірақ қуатымыз ол әруақ, әруағымыз. Яғни Мұхаммед пайғамбардың әруағыменен менің әруағым кездесті. Міне осылай әруақ кездеседі, өйткені әруақ Алланың ғылымы. Сол ғылым, ең сол менің әруағымда ешқандай ондай сөз жоқ қой, әлейкум ассалам деген бірде айтылмаған. Бірақ Құдай сонда мен кездестіргеннен кейін Құдайдың қалағаны емес пе енді ол? Сон жарайды, оны сөйте сөйте келді де енді ақырында осындай өзіміздің арамызда да айтыла бастады, дау тұрды. Сол кезде мен тағы сұрадым, ал жарайды, Абай атамыз айтып кеткен екен, ей Рабым, енді сонда қалай біз енді біз соны осыны айтуымыз керек емес пе, керек емес пе деп тағы екінші рет хабар келді, керек емес деді. Себебі сендердің үндік дәрежелерің қазір мүлде басқа деді. Бұлар тек араб үшін ғана тиімді деді. Араб тілінде сөйлейтіндерге олар айтса, сол Мұхаммед пайғамбарымызға ана үндік жалғанып тұрады деді. Үндік жалғанып тұру үшін сендердің үндерің мүлде басқа деді. Біз араб емессіңдер, сондықтан сендер өзің қазақ тілінде Мұхаммед пайғамбар деген сөзден артық сөз жоқ деді. Міне Мұхаммед пайғамбарымыз Алланың елшісі деген, міне ол бір ма енді? Енді Құдайға, Құдайдан келген хабарға сену керек пе, әлде балдардың осы оқып алған біліміне сену керек пе? Өткен оны өздерің әркім өзің таңдасын. Мен Құдайдың хабарын жеткіздім мінекей. Сонан кейінгі жаңағы екінші мынау болып жатқан жағдай, бұл жыт туралы тағы да хабар келді маған түсті. Боздақтар сынақ болады деді. Боздақ деген яғни жоқ, боздақ деген енді мына өмірден не дейтіндер боздақ дейді былай, көрдің ба? Мына ажал деген, мына желтоқсанда боздақтар деп аталады ғой. Желтоқсанда не болды ғой, шейіт болды, осылардың бәрі боздақтар, жас кетті деген сөз. Әйтпесе оны жастар деп айтады, жігіттер, қазақтың тілі жетеді ғой. Бұл әр сөздің өзінің мағынасы бар. Мен сосын неге деп сұрадым, өйткені
бұрыннан бері осы жастардың мен үйренген боқтауына, жаңа жылан жұмыртқасын дейді, біреу телефонмен алып тұрып сыбайып боқтайды, сен не істеп жүрсің, масхабты құртып жүрсің, сені құрту керек деді. Солардың бәрі қарап отырсаң, кейін мен оның бәрін түзетін болдым да, ең ұзақ менменен осындай соғысқан Мейрам Мейірхан деген, ол өз КНВ-да істей ма, өзі дінші еді, сол үш ай соғысты. Сен пәленсің деді, түгенсің деді, боқ бергенсің деді, боқ жегенсің деді, айтпаған сөз қалды. Енді қазір сол мені қашады енді. Үлкен жігіт қой енді. Үлкен жігіт жасы келді. Бірақ жастардың көбісі көп болса, бір жеті, бір ай сонан кейін жоғалып кетеді. Тіптен қашады. Неге қашады дейді? Мен білмеймін ғой. Яғни бір себеп бар. Кейіннен барып сөйтсем, оған Алла Тағала солай сынақ салады екен. Енді тағы үкім түсті. Енді үкім қатайды. Қазір осында да сонда да қоймайтын жастар бар. Солардың көбісіне өлім келеді деді боздақ міне. Яғни ажал келеді деді. Ол неге? Ол ажал жалғыз менімен байланысты емес. Ол ана жақтан бері талай шалдың жағасынан алды. Талайды боқтады. Өзің бәрін, осының бәрін, сүйінің бәрін жинап-жинап алып келді да, енді соны жетелеп алып келеді да, біз сияқты кейіл біреуге жолықтырады. Яғни бізде енді ажалмен де арпалысып жатқанбыз ғой. Ажал мысалы маған әзірейіл, мен кездестім, көрдім. Көзіне қарап тұр деп қарай алмадым көзіне. Өте деген жаман екен де көз деген. Сонда қуат. Соған хабар келді. Әзірей, маған көбісі айтады, әзірей артында еріп жүреді дейді. Яғни соған келді ме, болды ол әзірейге қарсы шыққан болды да, соны ажал деді. Ол ажал түсе ме, ол басқа апатқа түсе ме, ол басқа ұрпағына бір не, бірақ ол ажал деген ол қара қуат қой, ол бір ендіріп алғаннан кейін оны сен құтылуың ол оңай емес оны. Оның бәрінен сатып алуың керек болады енді құрбандықпенен. Осындай жағдайға енді бұл жалғыз мен емес, ертең осы үлкендер көбейіп жатыр. Осындай ертең көбейеміз біз. 100 болады, 1000 болады. Сол кезде мына жастардың көбісі осындай амал жоқ, тәубеге келетін болады да. Үлкенге сөз айтқаннан бірден баяғы біздің заманымызда таяқ жейтін болады. Я бірдемесінен айырылатын болады. Я болмаса әйтеуір бір жағдайға түсетін болады. Қазір осы жағдайға кеп тірелдік. Сондықтан енді мына жастарға айту керек. Мейлі сендер кереметсіңдер, осындай бәрін білгішсіңдер, бірақ абай болыңдар. Біз сендерді әдейі қарғамаймыз. Біз қарғауға ешқандай қақымыз жоқ. Қарғасақ қайта иманымыз қоса береміз. Біздің діншінің деген көзқарасынан сақтаныңдар деген. Көзқарасын дегенде біздің көзқарасымыз соларға іштей наза боламыз да. Ай, бекер істеді мынау, не деген ақымақтық дейміз да, соның өзі сендерге оқ боп атылуға жетіп жатыр. Сондықтан айналайын бір-бірімізге, мына қазір жастарға да осы уақыттарың келеді, ақылдарың толады, сол кездерде құрып босқа өкінгенше, мына жас кезде дұрысы сондай қателік көп жасамаған дұрыс та. Тілге бай көріп, 9 бәленің, 10 бәленің 9-ы басқа тілден келеді мінеге. Осы тілден бәле тауып отырмын. Кешегі түнде хабарласқан жігіт айтады да, абайдың өзі айтып кеткен жоқ па дейді. Құдай тұрғанда өліден неге сұрайсың деген сияқты айтады. Мына осы тұрған жаратушы тұрғанда, жаратқанда не тілейсің деген, соның бәрі осы жолдан біреу көрдің ба, біреу ыңғайлап шығарып алды, абай айтты деді, абайдың атын жамылып, қазір соны қай сөзінде бар еді деп тапсаң, ешкім таба алмайды. Абайды мен қанша айта оқыдым ғой, сол сөз жоқ мінеке. Сол сөз жоқ кезінше, керінше абай атамыз осы әруақ туралы, Құдайдан сұрау жол туралы бәрін жазып кеткенде, ол абайды қазір ана жас бала қайдан түседі? Мына Мекемтас Мырзахметов абайтанушы ең жоғары қазақ дәл сол, оны мойындайды ғой. Сол Мекемтас ағамыздың өзі айтып отыр, біз абайдың екінің үшіншісін аша алмадық деді. Міне абай тани алмаған осы Мекемтас сияқты ғалымдарымыз, осы үлкен ақсақалдар соны айтып отыр, ғалымдарымыз айтып отыр. Қай қайсынан Мұхтар Шахановтан басып барлығын, ана Мұхтарма сұраңдаршы абай танып болды ма екен? Ешқайсы танып болған жоқ. Мен де әлі абай танып болған жоқпын. Сонда анау әлі 40-қа толмаған балдар сол абайдан неге мысал келтіреді деймін да. Осы біздің бұл да қазақтың бұл қасіреті. Бәріміз қатындар қазір абайды білгіш болып кетті. Абайды тану үшін бұл үлкен әлі мектеп ашылу керек. Үлкен философ сондай Құдайдың алдынан беделі бар, Құдайдың алдынан ғылым алған, осындай біздің алдынан ғұламалар шығу керек. Сол кезде айтамыз да, біз абай танып жатырмыз деп. Абай танысақ, біз қазақ қалпында өмір сүрмейміз. Абай танушыларымыз ең болса 5-6 арамызда болса, біз мынандай азандыққа түспес едік мінекей. Сол абай танымағандықтан мінекей. Аруақ қолдашы деген ол серік қоспайды ғой.
қолдау деген ол мына серік қосу деген бір сөзге байланып қалғанбыз да. Осыны ана шерік дегенде Алла бере гөр аруақ қолдасын деп айтатындар бар ғой. Құранды оқысаңдар, серік қосу деген дәлелсіз нәрсеге сыйыну, дәлелсіз нәрсеге табыну, дәлелсіз дәлел. Яғни Құранда егерде Құранда ол бекімесе аят болып, онда оған серік қосу болады. Құранмен байланысты ғой Құранда. Енді Құранда саған сен ата бабаңнан сұрама деген, немесе Мұхаммед пайғамбарымыз сұрама, сендер өліктерден сұрама деген қай жерде бар? Айтып кеткен қайта қайда. Қиындыққа түссеңдер, өлілерді риза қылыңдар. Қазақта тұр ғой, өлі риза болмай тірі баймас деп айтып кеткен ғой. Енді осы біздің тарихымызда болмаса, тарих жоққа шығару ма? Тарихтан Құран ғой. Құдай сол тарихтан енді оны қалдырмайды ғой ондай нәрсені. Байбөр деген бай болып, төрттік сай болып, Қорасанға қойып, әулиеге ат айтып деп енді қолдау сұраған ғой. Сөйтіп барып, әзіз бабатықта шәсізін басынан қарашаспен алпамысты айыңмен алған. Енді ол тарихта тұр ғой. Енді Құдай егерде бұны Құдайға серік қосу болатын болса, бұл тарихта қалмайды. Біздің тарихымызда серік қосу деген нәрселердің бәрі ұмыт болып кеткен, қалған. Жоқ. Бізге тек соны әулиелер келіп түзеп отырған, біздің тарихымызда серік қосылатын нәрсе жоқ. Егер де серік қосылатын нәрсе болса, біз дамымаймыз. Мына Мәшһүр Жүсіп сияқты, Абай Шәкәрім сияқты, кешегі мына қалпелер сияқты әулиелер шықпайды. Болмайды. Егер де біздің әдет ғұрпымыз, салтымызда серік қосу болатын болса, шерік қосу болатын болса, ортақ қосу болса, әулие шықпайды. Ғылым болмайды. Абай деген ғылым емес пе тұрған? Шәкәрім деген ғылым емес пе бар? Енді солар енді әруақтан қолдау сұрап осындайға жеткен болса, онда қайдан мен енді баштар не айтып жүрген? Мана енді олай болса былай ойлап, ана жастар өзі дұрыс намаз оқығандар, мен мінекей өз басым осы уақытқа дейін миллион рет сұраған шығармын әруақтардан қолдауды. Егер де соным серік қосатын болса, мен қазір ұрпағым аз бұндай жағдайға жетем бе? Егер де мен осындай құқықтауды қазір қарап отырсам, Алла тағала маған Құранды осының кілтін Мұхаммед пайғамбармен кездестіре ма, егер де серік қоссам? Сондықтан бұл жерде былай болу керек. Бұл жерде анау айтты, пәлен айтты емес, біз халық мына үлгіге жүгінейік та, дайын үлгіге. Егер де арамызда осындай ешқандай мына серік қоспаған әулен кім деген кезде шығарсын әуленін. Мынау мінекей ешқандай серік қоспаған, соныменен енді ең осы солардың айтуынша ең жоғарғы сол дәрежеде серік қосушы менмін. Әруақтардан қолдау сұрап жүрген, әруақтарға табынатын менмін. Енді осымен енді Құдайдың алдындағы кімнің дұғасы қабыл болады тексерсін. Құдай тексеру керек бұлайды ал. Құдай кімге жақын екен? Құдай егерде бізге Құдай нығметін, Алла тағала рахметін беріп қойтын болса, онда сендердің айтып жүрген барлығың жалған ғой. Бәрі нәрсе тәжірибеден өту керек. Мен қазіргі жастарға осылай айту керек, сен тәжірибеге қарасайшы, сен сөзге емес. Мына Абай атамыз айтқан, Яссауи бабамызға айтып кеткен екен, сен кісілігіне қарап сөзін алма деген, сөзіне қарап кісілігін бағала деген. Міне осы сөзді, бірақ енді жастар бұны ұғына ма, ұғына алмай ма, бұны қазір үлкендердің өзі ұғындайды. Біз қазір кісілігіне қалап біз сөз алатын болдық мінекей. Кісілік деген не? Мана имам ағзам деген әулие өткен, пәлен деген әулие, Нақшбан деген әулие өткен, кісілігі ғой оның. Сөйтіп сол әулие өткен біз сөзін алып жатырмыз да, ананы айтқан, мынаны айтқан, мынаны айтқан деп. Қараш, ал енді сонан пайда болған енді сөзіне қарап кісілігін тексеруді ұмытып кеткенбіз. Соның мынау сол тарихатшылардың отырған имамдардың біз ғана сөзіне қарап кісілігін білмейміз да. Кісілік жоқ оның. Кісілік деген қандай? Ол адамдық қой жоған, тұлғалық қой ол деген. Ол деген жаңағы орысша айтқан кезде ол не? Духовность, душемыз, нравственность. Осы үш нәрсені меңгерген адам. Сол кісілік қой. Ал халық көрің мінекей сондай соған қарап сол кісілігін көру керек қой сөзіне. Енді мен сөзім мынандай екен, менің неге кісілігім тексермейді? Жақсы аға, енді мен қазір осы жерде өзіме бір шешімге келіп отырмын да. Не? Енді әрине ең күнә ол Аллаға серік қосу дейді. Мен де күнәландым. Мен де сізбен кездескенде біраз сөйлестім, біраз зерттедім, осы ата жолын күмәндандым. Иә, мен деген әкешем басына барамын, бірақ мен Құран оқимын да жаны жаннатта болсын деймін, бет сипаймын. Бірақ қазір мен шешімге келіп отырғаным, Алла берсін, аруақтар қолдасын деген оны серік қосу емес екеніне көзім жетіп отыр. Бұлай жетіп отыр. Бұлай жеттім, бұлай. Сен қазір
Осы жағдайына қарамалық қайшылықты сен енді серік қосым көзің жетіп отыр ма? Бірақ енді кешегі... Серік қоспайтына? Тұра, көзбөтіңі енді, мысалы, сен әлі серік қосып жүрсің Аллаға. Себебі неге? Сен Құран толық меңгерген жоқсың. Сен осы дәрежеңде. Сен серік қосып. Кез келген қазірдің ішінен аз, анау тарихатшы болып, олар серік қосып отыр. Себебі неге? Олар Құранды анау толық немен аянменен, ана санымен аянға жалғанған жоқ оқиға. Сол мына ол серік қосып, менің өзім әлі мына жалпы тілдік сөз қалпында серік қоспаған менде, мен өзім қателесем. Себебі неге? Менің бар өткен өңгерім жеті. Негізі 10 өңгерден өтіру керек. Әйелдік дәреже беку керек. Сондай жағдайда қарағанда сен өзің тұрған тұтас Құран боласың. Сенің сөзіңде де, әрекетіңде Құраннан ешқандай қателік болмайды. Ал қалған жағдайда біз Құран аятыменен, Құранмен жүріп, сонымен өмір сүріміздегі осылардың бәрі осы өтірік нәрсе, жалған нәрсе. Біз қай-қайсымызда болсын, Құранға кейде қайшы сөздерге әрекетке келіп қаламыз. Біз Құранға қалайтын жағдайда біз соған Құранға қайшы сөздер айтып қаламыз. Өйткені Құран дегені біз мынау тұрған мына кітаптан ғана көреміз де, Құран деген лахму мусна деген ол негізгі кітап. Ол ана әруақтардың бізге оқып атқаны, Мұхаммед пайғамбар арқылы оқып атқан сөздер міне сол негізгі Құран. Сол міне арабдан берген білім. Ондай білімді бізде қазақ халқында әлі болған жоқ әлі. Мінекі қай уақытта болады белгі. Сол әруақтың айдауымен толық жүре білген адам ғана ол Құранға да ортақ та қоспайды, қадемін серік те қоспайды. Сен қазір әруақтың айдауымен толық жүрген жоқсың. Той ғой. Аяндарын кейде ұмытып қаласың, орындамайсың. Енді онан қалай мен Құранға қайшы әрекет жасамадым деген. Міне серік қосу деген міне Құранға қайшы әрекеттерді айтады. Енді ана баланың өзі тұрғанның өзі үлкеннің жағасынан алып жүрген қай жерде Құранда айтқан сен үлкенін сыйлама деген, қай дінде бар үлкенін сыйлама деген. Мінекі Қиса пайғамбарымызды айтып кеткен. Сен әуелі өзің тыңдаушы бол деген. Мына тыңдаушы болатын құлақты дамытудың орнына олар керісінше сөйлеуші болып алды қазір. Міне көрдің бе, олардың тілі ұзарып шығып кетті де есту көру қабілеттері тоқтап қалды. Міне бұдан кейін ол қалай құрансың? Сондықтан мына серік қосу дегеннің өзі соның ендігі жағдайда соның үш мағынасын тауып берді. Табыну дегеннің үш мағынасын тауып бер. Мінекей табыну деген ұқсастыққа тағзым ету, еліктеу болып оғым беріледі. Табыну деген өзімде кей. Еліктеу, ұқсастыққа талпынау, және тағзым ету. Тағзым ету деген осы табыну өзі сөзі. Сол сияқты болса, жұп парық сері ғой. Сонда серік қосу деген өзі қандай мінде кей. Ал серік деген ол, мысалы өзін тап таза мен періштемін күнәсін десе осы серік қосу. Аллаға серік қосу. Ана жастар айтады, мен тура жолдамын. Бүкіл масқап серік қосады. Бүкіл масқап серік қосады. Олар айтады, біз дейді, намаз арқылы өт, жәннатқа жалғанып кетті. Құранға қайшы. Еш жерде Құранда сендер намаз оқи салып, сендерді жәннатқа кіргізем деген Алла тағала уәде бермеген. Жоқ. Сендер жандарыңмен кіресіңдер деген. Жандарыңды айырбастап алдың жәннаттен деген Құранда тұр. Яғни ол жаны жетілу керек. Ол жанның әлі жеткен жоқ, ақыл толған жоқ. Мен өзім жаным жетіп болған жоқ. Жәннатты боламын ба, болмаймын ба белгісіз. Олар айтады, біз намаз оқып, біз жәннат тура жолдамыз. Тура жолдамыз дегендердің бәрі осы серік қосады дейді. Нақшбандиттің бәрі серік қосады. Олар айтады, біз тура жолдамыз дейді. Тура жолда боласың, сен жеті әлеммен жалғанасың сен. Оның өзінің дәрежесі болғы. Міне серік қосу деген тағы бір несі бар. Кеше ғана пендеміз бағдарламасында міне солар серік қосып отырмын деген. Қазір біз мына осы ата жолында аққу сұңқар деген біздің 90% серік қосады. 90% серік қосады. Өйткені көбісі дүние үшін жүрді. Жағдайым жақсарды екен, жолым ашылып кетсе екен, анау болса екен деп. Яғни ол аруақтың беріп атқан үнін бәрін теріске шығарып серік қосып атқан жоқ қой енді. Міне осы серік қосында біз әлдіре зерттейік, алатын болса, соның мына жұбын парын тауып алып сөйлесейік. Бұл енді қазіргі ана жастардың, арабтардың алып келді де серік қосу деп жұрттың бәрі қорқып үркіткенде осыны доғаратын уақыт болды да. Осы нәрсе дұрыс емес енді.